бүгіннен бастап көлігіңізді республиканың кез келген аймағында тіркей аласыз яғни көлікті иесінің тұрғылықты жеріне қарамастан тіркеуді жүзеге асыруға болады осылайша ішкі істер министрлігінің әкімшілік полиция комитеті жаңа талаптарды енгізіп отыр мәселен сіздің тұрақты мекен жайыңыз павлодарда ал көлікті алматыда сатып алдыңыз делік яғни сіз сондағы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында немесе әкімшілік полицияның облыстық тіркеу пунктінде рәсімдей аласыз деген сөз айта кетейік жүргізуші куәлігін берудің де жаңа талаптары бар соған сәйкес әрбір азамат тіркелген жеріне қарамастан кез келген өңірдің мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында жүргізуші куәлігін ала алады а а бір б және б бі бір санатындағы жүргізуші куәлігін алу кезінде автомектептерде міндетті түрде оқудың күші де жойылды